Барлыгыңа сәлем, достар. Бүгінгі шығарылымда Запретное царство фильмінің шолуын баяндайтын боламыз. Видеоны соңына дейін көріп, өз бағасын беріңіздер. Джейсон атты жас жігіт Аспан патшалығындағы шайқасты көріп, өз төсегінде оянады. Джейсон кунфуды өте қатты ұнатады. Сондықтан бірінші болып дүкенге баруды жөн көрді. Онда ол жекпе-жек туралы кино жазбаларды іздейді. Сол дүкенде Хоуп атты қарт адам бар. Дискілерді сұрыптап тұрғанда жігіт қойма есігінің аздап ашылғанын байқап, оны қарауға шешім қабылдайды. Ішінде әртүрлі заттар болады. Бірақ Джейсон өзінің назарын әзір байқалатын таяққа аударады. Хоуп оған атасынан мұраға қалған маймыл Каролинің таяғы екенін айтып, әл күнге дейін иесінің оған келуін күтетінін айтты. Дүкеннен кейін Джейсон үйге барар жолда қыздармен таныса бастайды. Бірақ көп ұзамай ол жергілікті аралықта жиналған жұрт жігітке тиісіп бастайды. Джейсон оларға кері күресіп бере алмайды. Ол жай ғана шыдамдылық танытуға мәжбүр болды. Осы кеште бұзақылар оны барып жүрген дүкенге өткізуге мәжбүр етті. Хоуп ештеңеге күдіктенбей жігітті бірден кіргізіп, одан кейін бұзақылар бандасы да кіреді. Көп ұзамай бұзақылар қарт кісіге тізе бүктіртіп, ақша талап ете бастайды. Хоуп таяқты алып, оларды тоқтатуға тырысты, бірақ банданың басшысы өзінің қаруын алып, оны алтып өлтіреді. Жаралы қарт Джейсонға таяқты алып, есін табуды айтты. Осыдан кейін Джейсон бұзақылардан жасырынуға тырысты, бірақ оның қашатын жолы болмады. Ал банданың басшысы оны өлтіруге тырысқанда, оның таяғы Джейсонды шетке қарай итермелей, ол шатырдан құлап кетеді. Оянған соң Джейсон ауруханада емес, түсініксіз жерде болады. Үрей кезінде ол сыртқа шығып, тыйым салынған әдемі бейнебаянын көрді. Кейінірек Джейсон паналаған ауылға патша армиясының жауынгерлері шабуыл жасады. Не болып жатқанын түсінбей, Джейсон қора маңында жасырынуға тырысты. Бірақ жауынгер оны байқап, Джейсонды қуып жету үшін өзінің адамдарын жіберді. Ал ол олардың айтқандарын түсінбей, оған келісу өте қиын болды. Луянь атты өтіп бара жатқан мас адам осы жағдайдан шығуға көмектесті. Луянь кунфуды жақсы меңгерген, сондықтан қатардағы және басшы құрамындағы адамдарын оңай жеңіп шығады. Ал Джейсонның қолындағы маймыл Каролинің таяғын көріп, ол баланы өзімен бірге алып кетеді. Сол ауылдан кетіп, жергілікті жерде тоқтайды. Джейсон жаңа серіктесіне өзінің тарихын айтты. Луян оған мөлдір қақпалар арқылы өткенін түсіндірді. Сондай-ақ Луян осы таяқтың иесі туралы әңгіме айтып береді. Бұрын маймыл патша тастан туған. Ол өте мықты болатын. Ол өзінің сиқырлы таяғымен бүкіл патша әскерін оңай жеңетін. Маймыл королі әңгімелері жау жүректер тауына жетті. Онда Аспан императоры әрбір 500 жыл сайын түсіп отырды. Император маймыл патшаның ешқандай қауіп төндірмейтінін түсінді. Оған тек қана тәртіп жетіспеді. Сондықтан ол өзінің жауынгеріне маймыл королін марапаттауға және оны жалғыз қалдыруға бұйрық берді. Осыдан кейін император 500 жылдық медитацияға аттанып кетеді. Ол өзінің жауынгерін тастап кетеді. Алайда қолбасшы оның бұйрығына бағынбай, маймыл королін жекпе-жекке шақырады. Бірақ маймыл патшасының күші көп болды. Өзінің таяғының көмегімен ол командирдің демалуына жол бермеді. Ол тіпті дуэль кезінде де көңілді өткізу үшін өз клонын күреске жіберіп қоятын. Жеңе алмайтынын біліп, алдауға жүгінуге шешім қабылдады. Олар тек жұдырықтарымен ғана күресетінін айтты. Бірақ ол өзі сиқырды қолданды да, нәтижесінде маймыл патша тастан түрмеге қамалды. Бірақ оған дейін ол өзінің таяғын тыйым салынған жерге лақтырып үлгерді. Луяньнің әңгімелерінен кейін Джейсон өз әлемінен келген ақшамен төлегені үшін қиындыққа тап болды. Олар бірге сақшылармен күресе бастады. Алғашқы кезде олар жауынгерлермен оңай соғысты, бірақ олардың тым көп болуына байланысты жігіттер қашып кетулеріне тура келді. Оларға алтын торғай деген лақап атқа ие жетім қыз көмектесті. Біраз уақыттан кейін жігіттер қауіпсіз жерге жетіп, Луянь олардың тастап кетуге тура келетінін жариялады. Себебі оның өлместік эликсирінің таусылғанын айтты. Сондай-ақ ол Джейсон мен қызға таяқты қайтару үшін батысқа баруға нұсқау берді. Бірақ кунг-фу шебермен бөлісуге жігіт дайын болмады және сол себепті одан кунг-фу үйретуді өтінді. Нәтижесінде бүйірлік таяқша алып, кейін Луянь Джейсонды жаттықтыра бастады. Ал кешке Луянь кунг-фу философиясын түсіндіріп берді. Бұл уақытта бас әскери қолбасшы өзіне тоқал таңдайды. Бірақ кенеттен жауынгері келіп, сиқырлы таяқты көргені туралы хабар әкеледі. Жаман жаңалық үшін ол жауынгерді өлтіріп, оған ведьманы алып келуге бұйрық береді. Бір күні Джейсонға ақ атпен белгісіз адам шабуыл жасады. Ал кейінірек топ ұрыны іздеуге кіріседі. Олар ғибадатханаға тап болады.
Ғибадатханаға кіре отырып, Луянь монахтан таяқты өздеріне қайтаруды талап ете бастайды. Бірақ ол осы ұлы қарумен оңай бөлісуге дайын емес екенін айтты. Соның нәтижесінде олардың арасында жекпе-жек басталады. Екі жауынгердің де шеберлігі өте жақсы деңгейде болды. Шайқас кезінде олардың бір-бірінің жүрегін жоғалтпай, әр түрлі кунг-фу тәсілдерін кезектестіріп отырды. Алайда соңында шайқас тең болып аяқталды. Дуэльден кейін монах әскери басшыға қызмет етпейтінін айтады және оның мақсаты таяққа ие болған адамды алып келу. Ал оған кім әкелуге тиіс екенін түсіне отырып, монах қатты күле бастайды. Сосын топпен бірге жолға шығуға шешім қабылдайды. Біраз уақыттан кейін Джейсонның жаттығуы қайта басталады. Бұл жолы оған екі шебер уақыт бөледі. Бірақ әр шебер өзінің айтуы бойынша оны үйретуге тырысқандықтан оған көп нәрсені төзуге тура келді. Луянь аяқтарына арқанмен байлап оларды соза бастайды да, монах оны соққыға үйретіп, жерден итермелеуге мәжбүрлейді. Сондай-ақ Джейсон медитацияны да ұмытпайды. Сәл кейінірек топ өртеніп кеткен ауылға келеді. Көз алдында өлгендерді көріп, қыздың көзінен жас тамады. Бұрын әкесі бас қолбасшыға қалай қарсы шыққанын баяндайды. Осының кесірінен ол өз әскерін ауылдарға жоюға жіберген. Қыздың анасы оны құдыққа жасырып, жебеден қайтыс болады. Осы кезден бастап оның мақсаты туыстарының өлімі үшін кек алу. Бұл уақытта ведьма бас қолбасшының әскерімен бірге топтың ізімен жүре бастайды. Монах өзінің жаңа достарын шөл дала арқылы басқаруға шешім қабылдайды. Жол қиын болғанымен Джейсонға жолдастары көмектесті. Біраз уақыт өткеннен кейін олардың барлығының суы таусылды. Содан кейін Луян жаңбырға шақыру үшін салт жорасын орындауға шешім қабылдады. Мұны көріп монах оны көңілді етіп төбеден зәр шығаруға ұйғарды. Ал осыдан кейін монах шөлден шығудың өте жақын екенін байқады. Джейсон жаттығуға қайта оралды. Үзіліс кезінде ол алтын торғаймен араласып, ақырындап оған жақындай түседі. Кенеттен топты ведьма тауып алады. Алдымен ол саяхатшылардан құтыла бастайды. Содан кейін таяқты тартып алуға тырысады. Қолбасшының жауынгерлері көмекке келеді. Содан кейін шайқас басталады. Бірақ Джейсонның өзі де қарапайым жауынгерлерге төтеп бере алады. Өзімен бірге тым көп жауынгерлер әкелгенін көріп, топ жай ғана қашуға шешім қабылдады. Бірақ ведьма соншалықты оңай жеңіліске дайын болмады. Сондықтан ол Луяньға жебені атып түсірді. Оны құтқару үшін топ жақын маңдағы ауылға тоқтауға шешім қабылдайды. Ауыл ағасы жараның тым терең болғанын және олардың жолдасының ұзақ өмір сүрмейтінін баяндады. Джейсон мен жалғыз қалған Луянь оған құпияны анықтады. Ол шын мәнінде өлмейтін адам емес, ал шарап оған көмектеспейді. Осыдан кейін ауыл ағасы өшпес нағыз эликсирі патша сарайында екенін айтады. Бірақ оны алу үшін басшы әскерін жеңу керек дейді. Монах Джейсонға екі күнде балама жол болатынын және сарайға оңай кіре алатын мүмкіндік болатынын айтады. Джейсон Луяньнің осы екі күнде өліп кетуі мүмкін екенін түсінеді. Сондықтан ол таяқты өзімен бірге алып, өшпестің эликсирін алуға үміттеніп, патша сарайына барады. Таяқты басына жоғары көтеріп, ол күзетшілерден оңай өтіп кетеді. Сонда онымен кездескен ведьма жігітті бас қолбасшыға апарады. Бас қолбасшы таяқты қабылдауға дайын, бірақ өшпес эликсирді соншалықты оңай беруге дайын болмады. Себебі ол эликсирді ведьмаға беруге уәде етіп қойған. Бас қолбасшы ведьма мен Джейсон арасында дуэль өткізу туралы шешім қабылдайды. Ведьманың тәжірибесі тым үлкен болды. Ол Джейсонды қарсыласы ретінде көре алмады. Сондықтан көп күш жұмсамай жеңіске жетті. Осыдан кейін қолбасшы таяқты алып, Джейсонды өлім жазасына кеседі. Бірақ оның орындалуын уақытында келген жолдастары үзіп тастайды. Бас қолбасшы Маймыл королінің таяғымен салт жораны орындауға тырысты. Залда қатаң шайқас болып, монах таяқты жойғысы келетінін байқап, оны құтқарып қалды. Осыдан кейін ол қолбасшымен шайқасқа кірісті. Алдын торғай қыз ведьмамен күресе бастады. Сондай-ақ Луянды зембілмен бөлмеге алып келеді. Көп ұзамай жау жүректі эликсирін алып, оны ішеді. Сауып кеткен соң ол да шайқасқа түседі. Содан кейін жаралы монах Джейсонға таяқты ойламай тапсырды. Джейсон ойланбай маймыл патшаның тас мүсініне соққы берді. Тастан өрмелей отырып, маймыл королі монахқа алғысын білдіріп, оның шашынан шыққан клоны болып шықты. Осыдан кейін бірден бас қолбасшымен шайқас бастады. Бұл уақытта Луян балконға шығып, ведьманы жойды. Алтын торғай қыз бас қолбасшыға бәрін айтып, оны заколкасы арқылы өлтіруге тырысты. Бірақ ол өзі қатты жарақат алды. Осының кесірінен ол Джейсонның қолынан қаза тапты. Джейсон сәтті уақыт тауып,
қыздың заколкасы мен бас қолбасшының жүрегіне тығып тастайды. Соның салдарынан ол қайтыс болады. Көп ұзамай әңгімеде айтылғандай, басты император қайтып оралады. Жау жүректер тауында императоры батыл жауынгерлерге батылдығы үшін алғысын білдіреді. Барлығымен қоштасқаннан кейін Джейсон өз әлеміне қайта тасымалданады. Ол сол сәтте төбесінен құлағаннан кейін оянып, бір сәттен кейін бұзақылармен қоршалады. Бірақ бұл жолы Джейсон әртүрлі кунг-фу шеберлерінен үйреніп, қайта тойтарыс береді. Тіпті бұзақылардың басшысының қаруы оны тоқтата алмады. Жедел жәрдем бригадасы келіп, ескі Хоупты құтқарады. Оған Джейсон таяқты иесіне қайтарғанын айтты. Ал сізге Запретное царство фильмі қалай? Ұнады ма? Фильм ұнаса, лайк басып, комментарияға өз ойларыңызбен бөлісе кетіңіздер. Ал келесі шығарылымдарды өткізіп алмас үшін арнаға тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Киношоу арнасы, келесіде кездескенше.